Мерейтойға шақыру. Қуансаң, көңілі жайланар, мұңайсаң, жүдеп қайғалар. Әкеңдей адал, мейірбан, анаңдай қамқор қайда бар? Жүздерменен. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, дос жарандар, нағашы жиен, бөлелер, көршілер, сіздерді асқар тау әкеміз Ерсайын мен аяулы анамыз Бикеннің 60 жас мерей тойларына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Қандай. Той салтанаты 12 қазан 2024 жылы, сенбі, сағат 17.00-де, мекен жайымыз Үржар ауылы, Толқынай мейрамханасында өтеді. Аулағанда. Той иелері балалары. Көрмеген.